Қайырлы кеш, құрметті көрермен, барша футбол сүйер қауым, әдеттегідей біздің арнамызда Қазақстан футболы. Бұл жаңадан құрылған су жаңа турнир 1xBet Лига Кубығы екінші тур ойынын назарларыңызға ұсынамыз. Б тобындағы командалар, яғни қызылордалық Қайсар командасында өз алаңында Ғани Мұратбаев атындағы стадионда елордалық Жеңіс командасын қабылдайды. Сергей Ноженко биыл бүгінгі ойынның бас төрешісі, оның көмекшілері Никита Мортин және Мансур Сайдуллаев. Қосалқы төреші Төребек Жақсылық, ал қазір Жеңіс командасы допты ортадан ойынға қосты. Енді кездесу басталды. Осы қанатпен шабуылдап көреді, өте жақсы алдап өтті ортаға. Пас, баспен соққы! Дидар Жалмұқан. Шабуылға жақсы араласқан футболшын атап өтуіміз керек. Бұл әуелете пас асыруы мүмкін. Гречихо ашылды. Айып алаңына баспен соққы! Грузиялық шабуылшы. Қайталап көрейік. Әдемі соққы жасады. Енді айтары жоқ. Бірақ қақпадан биік шығып отыр. Оған қарсы Дидар Жалмұқан. Дидар Жалмұқанның опынға өтті. Ғалымжан Кенжебек енді соққы жасады. Жақсы. Енді бір мүмкіндік. Пансулаяның соққысы. Кенжебектің соққысын қайтарды. Ал Пансулаяның тепкен добын Әділет Кеңесбек жата жастаны міне. Пансулая сәл болмағанда Жеңіс сапындағы алғашқы голын соғуы мүмкін еді. Әділет Кеңесбектің жанкештілігін атап өтуіміз керек. Қалың әскерлерімен бірге өте жақсы пас. Офсайт бар ма, жоқ па? Төреші әлде үнсіз. Соққы іске асырып көрмек болған алаң иелері. Әділет Кеңесбек. Қандай жақсы пас. Дидар Жалмұқанның тарапына. Дидар айып алаңына. Енді ортаға пас және қорғаушылар қайтарып тастаған екен. Георгий Пансулая бар бұл аймақта. Ғалымжан Кенжебек қақпаға соққы. Дидар Жалмұқан алдап барып міне қақпаны нысанаға алды. Бірақ жеңімпаз атанған. 8 кездесу тең нәтижемен аяқталған. Тағы да Кенжебек соққы және гол. Ақыры дегеніне жетті Ғалымжан Кенжебек. Айбалаңына еніп барып алыс бұрышты өте тамаша көздеді. 0-1. Әртесінен Марин Биланчичтан пас алған Ғалымжан. Қандай сұрапыл соққы жасады. Алыс бұрышқа қарай допты шегелей салды. 0-1. Алғашқы гол бар біздің матчта. Лайф кестеде енді қайтадан. Ауттан допты лақтырса стандарттан. Топты ойынға қосқан сияқты. Қандай соққы. Тоқтар Жаңғылышбай. Нөмір ойыншыдан кетті. Міне қайталап көрсетуде осы бір сәтті. Режиссерларымыз. Жаңа ойыншы дебют жасады. Соққы Будинский. Өте жақсы жеткізіп берді. Думан Нәрзілдаев соққы жасады. Жеңіс жартылай финалға шығуға бірден бір кандидат осы төрт топтың ішіндегі. Сонымен кездесудегі ақырғы ысқырық шалынды. Матчта ұзақ уақытқа созылған матчта жеңіске жеткен Жеңіс командасы. Б тобында жеке дара көш бастады. Бірде бір гол жіберген жоқ. Екі матчта үш гол соқты. Алты ұпаймен қазір